Былтыр үшінші мегаполисте паралу дерегі бойынша 30, пара беру бойынша 23 тұлға қатысты қылмыстық іс қаралған. Оның 12-сі сот шешімімен бас бостандығынан айырылды. Сыбайлас жемқорлыққа қатысты сотталушыларға 500 000 теңге көлемінде айыппұл салынған. Қазір оның басым бөлігі өндіріліпті. Мамандар қылмыстық істердің ішінде сыбайлас жемқорлық фактілері көптеп қаралып жатқанын айтады. Жалпы басым көп түсетін бізде қылмыстар, баптар бұл қылмыстық кодексінің резонанстық істер бұл пара. Алу пара беру істері, яғни сыбайлас жемқорлық қылмыстарына қатысты.